Онегин операсы. Әлемдік сахналардан түспей келе жатқанына 139 жыл. Композитор Петр Чайковскийдің махаббатты жырлаған музыкасы. Режиссер Давида Ливермордың драматургиялық шеберлігі. Бәрі де бір сахнада тоғысқандай. Астана опера сахнасында алғаш рет көрсетілген әлемдік өнер жауқары үлкен дайындықтың нәтижесі екендігін байқауға болады. Евгений Онегин операсының премьерасы мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен көрермен назарына ұсынылыпты. Үш бөлімді опера жеті көріністен тұрады. 19-шы ғасырдың орыс қоғамындағы жауапсыз махаббат хикаясы кейіпкерлердің өмірін асқан шеберлікпен көрсетті. Шығармадағы басты партияларды Қазақстан мен Ресейдің жетекші солистері. Оның ішінде Талғат Мұсабаев, Алексей Исаев, Айгүл Ниязова, Медет Шодабаев орындады. Туынды Борис Годунов операсы сияқты Батыс Европа мен Америкада жиі қойылады. Бұл Петр Чайковскийдің сахнасының жауқары болып есептелетін басқа бір шығармасы. Қарғаның мәткесінен де оза шапқан. Әуезді музыкасы тыңдарман жүрегінен орын таба білді. Бұл операның музыкасын әйгілі композитор Петр Чайковский бір түнде жазып шыққан деседі. Либреттасын композитор Константин Шиловскиймен бірге жазған. Орыстың белгілі ақыны Александр Пушкиннің шығармасындағы негізгі идеяны көрсеткенімен, туындының театр сахнасындағы нұсқасына бірқатар өзгерістер мен түзетулер енгізіліпті. Осы аптада Астанада өтетін мәдени іс-шаралар легімен таныс болыңыздар. 16 ақпанда Жастар театрында балаларға арналған «Қар ханшайымы» ертегісі қойылады. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында көрермен назарына «Флория Тоска» операсы ұсынылады. Ал Қалибек Қонышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрында сенбі күні «Туған күн» комедиясын, 17 ақпанда «Әміре» драмасын тамашалауға болады.